Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Есірткіге тәуелділік жасталғанмайтын болды. Алматыдағы психикалық денсаулық сақтау орталығында ресми түрде нашақор деп танылған 100-ден астам бала емделіп жатыр. Тағы 150-ге жуық жасөспірім есепте тұр. Қазір психотроптық препараттар қол жетімді, сондықтан жастар оның құрағына тез түседі дейді мамандар. 17 жастағы Данил республикалық психиатриялық сауықтыру орталығының емделушісі. Мектеп жасынан бастап спортқа бейім ол, аңғалдықпен 16 жасында алғаш рет синтетикалық есірткінің дәмін татады. Бұл қадам тағдырын тәуелділікке байлайтынын ол алғашында білмеген. Менің пайдаланғаныма жарты жыл болды. Ата-анам біліп қайғы жұтты. Басында мойындамадым, бірақ бәрі түрімнен көрініп тұрады. Бірнеше күн үйге келмей кетемін. 9 күн ұйқысыз, тамақ ішпей кіреберісте отыра беретінмін. Сол уақытта 17 келі салмақ тастадым. Қазір сол қадамға барғаныма өкінемін. Психотроптық препараттар қол жетімді, сондықтан қазір жас балалар оның құрығына тез түседі дейді Данил. Ақша төлесең болды, қажетті затты табу оңай. Бүгінгі таңда республикада 110 мыңға жуық науқас тіркелген, оның ішінде 90 мыңы маскүнемдер, 18 мыңы нашақорлар. Оның ішінде 250 жасөспірім емделуде, олардың 106-сы есірткіге тәуелді. Ресми организациялардан басқа жеке тәртіпте осы есірткімен тәуелділіктерді емдейтін орталықтар өте көп. Ал олардан бізде статистика жоқ. Қанша бала ол жаққа барып жатыр. Егер де осы жасөспірімдерді ерте анықтап, оған ерте кезеңде көмек көрсетсек, оған әптен көмек беруге болады, оны тоқтатуға болады. Ол үшін барлық нашақорлықтан емдеу орталықтарына кешенді емдеу бағдарламасын енгізу керек дейді дәрігерлер. Ең бастысы жасөспірімнің тура жолдан адасуына жол бермеу. Ата-аналар баласының әлеуметтік желідегі жазбаларын қадағалап, мінез-құлқын жіті бағалағаны жөн. Гүлжан Көленқызы, Индира Оразалинова, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы. Коронавирустан қауіп әлі сейілген жоқ. Өткен тәулікте елде 66 адамның індет жұқтырғаны белгілі болды. Әсіресе Алматыдағы эпиджағдай алаңдатарлық. Мұнда 42 адамның ПТР сынамасы оң нәтиже көрсеткен. Жалпы дәрігерлер қазіргі таңда бірнеше науқастың жағдайы ауыр екенін айтады. Кәрі құрлықта да коронавирус қайта көршіп барады. Ұлыбританияда соңғы аптада COVID жұқтырғандар саны 20%-ке артқан. Португалия, Германия, Франция, Грекия, Австрия, Италия, Швейцария мен Испанияда да науқастар саны көбейіп барады. Оның үстіне жаз мезгілінде туристердің өпірі артуы осы аурудың көбеюіне себеп болып тұр. Маймыл безгегінің таралуы халықаралық деңгейде төтенше жағдай тудырмай, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сарапшылары осындай қорытындыға келді. Алайда босаңсуға болмайды. Вирустың таралуын тежеу үшін алдын алу және жаппай үйлестіру ісі үнемі назарда болуы тиіс. Мамыр айынан бері маймыл безгегі 20-ден астам елде 3000 адамнан анықталған. Иран мен АҚШ ядролық бағдарлама бойынша келіссөздерді қайта бастайды. Бұл туралы Еуроодақтың сыртқы істер және қауіпсіздік саясаты жөніндегі жоғары комиссары мәлімдеді. Талаптар таяуда бас қосуға уағдаласты. Келіссөздердің тоқтап қалғаны 3 ай болған. Осы ретте Иран тарапы мәміле жасау үдерісіне дайын екенін айтты. Германияда G7 саммитінің алдында наразылық шаралары өтіп жатыр. Полицияның мәлімдемеше шеруге 15 қоғамдық ұйым мен 20 мың адам қатысып жатыр. Ереуіл кезінде полиция мен бірнеше адам қақтығыста болған, бірақ зардап шеккендер жоқ. Біз 2015 жылы осы Мюнхен мен Гармиш-Партен-Кирхенде G7 саммитінің қарсаңында ереуілдеткенбіз. Гамбургта G20 шерулеріне қатыстық. Бірақ содан бері ештеңе өзгерген жоқ. Климат дағдарысы әлемге үлкен қауіп төндіріп тұр. Біз өзімізге өзіміз қиянат жасап отырмыз. Бұны тоқтатуымыз керек. G7 елдеріне қарасаң, олар тек материалдық пайданы ғана ойлайды. Ал біздің денсаулығымыз бен қауіпсіздігімізге климат өзгерісінен мүлде бас қатырмайды. Ірі кәсіпорындарда жекеменшік басқаруда мемлекет қарауына өткізу керек. Тек сонда ғана экология мәселелеріне көңіл бөліне бастайды. Экономикасы дамыған жетелдің басшылары 3 күн бойы қауіпсіздік, энергетиканы талқылап қана қоймай, сондай-ақ Украинадағы жағдайды да сөз етпек.
Ирактың бірнеше ауданында құмды дауыл соқты. Елдің солтүстігіндегі Эрбилде ауа ластанып көлік қозғалысы шектелді. Қалада дауыл соңы нөсер жаңбырға ұласқан. Билік халыққа мүмкіндігінше сақ болуға ескертті. Табиғаттың тосын мінезі бизнеске де кері әсерін тигізген. Мәселен, көптеген дүкендер мен дәмханалар жабылып қалды. Ал елімізде де аптап ыстық басылмай тұр. Бүгін бірқатар өңірде ауа температурасы 40-45 градусқа дейін көтеріледі. Тіпті кей аймақтарда өрт қаупі бар. Тілсіз жау Қызылорда, Абай және Павлодар облыстарында қауіп төндіріп тұр. Жалпы сонымен қатар осы солтүстік өңірлерде жаңбыр жиі жауып, жел тұруы ықтимал. Павлодар ауданына қарасты Шақат ауылында биыл мәдениет үйі мен мектеп жөндеуден өтеді. Шақат ауылы облыс орталығынан бар жоғы 40 шақырым жерде жатыр. Мыңға жуық тұрғыны бар елді мекенде асфальт жол бұрын-соңды болмаған. Бағдарлама аясында 8 көшеге асфальт төселеді. Бұл мақсатқа 110 миллион теңге бөлінген. Мердігерлер жұмыстың 80%-ын аяқтады. Бірақ салынған жолдың сапасы сын көтермейді. Ол туралы бірінші болып ауыл тұрғындары дабыл қақты. Әлеуметтік желіде жарияланған жазбада асфальттың өгітіліп жатқанын анық көруге болады. 14 сынама алынды. 14 сынаманың ішінде 6 сынама талапқа сәйкес келмей отыр. Бұл Мира көшесі мен Абдико көшесі бойынша. Ары қарай өз тарапынан мердігер ұйым бұл ақаулықтарды толықтай жоюы қажет. Яғни жол жабындысын толық алып, қайтадан орнына сәйкес келетін жабынды салу қажет. Мердігер ұйымға жол құрылысына бөлінген қаржының тек 30% төленген, қалғаны жұмыс толық аяқталып, нысанды арнайы комиссия қабылдап алғаннан кейін беріледі. 2 жыл кепілдік мерзімі тағы бар. Өзім енді көңілім толып тұр. Я ауылда болмаған нәрсе ғой мына. Ауылдықтарды өте риза болып тұр. Кезінде көктемде осы жерде не машина өте алмайды, көлік жүре алмайды, не жаяу жүре алмайтын. Қазір неке машиндер ағылып жатыр. Мына жерде жол болмаған кезінде. Қостанай облысында да полиция қызметкерлері 750 жол бөлігін тексерген. Бұл шамамен 10 мың шақырымнан астам республикалық және облыстық маңыздағы тас жолдар. Жөндеу жүріп жатқан жерлерге баса назар аударылып отыр. Кешенді тексеру көктемде басталған еді. Содан бері 82 заң бұзу анықталған. Мердігер ұйымдар орташа жөндеу жұмыстары барысында жол белгілерін орнатпаған. Кей тұстарда жол төсеніштері республикалық маңыздағы автотрасса стандарттарына сай келмейді. Яғни тегіс емес, кедір-бұдыр ақаулары бар. Тексеріс қорытындысы бойынша кемшіліктерді жою ұйғарымы жіберілді. Егер белгіленген мерзімде оны орындамаса, жауапты тұлғалар тағы әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ертіс өңіріндегі түзету мекемелерінде бейне бақылау камерасы көбейеді. Бұған дейін аймақта 5 колонияда 718 камера болса, енді олардың саны 2,5 мыңға жетеді. Осылайша мекеме ішіндегі тәртіп жіті бақылауда болмақ. Себебі түрмеге тыйым салынған заттарды өткізу дерегі тыйылмай тұр. Биыл түзету мекемелеріндегі электронды терминалдар саны артты. Енді жазаларын өтеушілердің шағым өтініштері 12 терминалда қабылданады. Олар колония әкімшілігін мазаламай-ақ құзырлы органдарға бейне хабарландыруда жібере алады. Балқаш қаласындағы өндіріс ошақтарынан жылына шамамен 70 мың тонна зиянды зат ауаға тарайды. Оның 56 мың тоннасы мыс қорыту зауытына шығады. Алайда экология департаментінің мәліметінше бұл қалыпты жағдай, рұқсат етілген межеден аспай деген. Дегенмен кәсіпорын басшылығы 2025 жылға дейін зиянды қалдықтар мөлшерін 70%-ке азайтуды көздеп отыр. Себебі келер жылдан бастап өндіріс ошақтарынан бөлінетін қалдық мөлшері күн сайын автоматты түрде анықталатын болады. Күкірт қышқылы цехін саламыз, толық газдың бәрін күкірт қышқылын шығару арқылы өңдейтін боламыз. Газдың толығын 100% алатын боламыз. Ауға ештеңе кетпейді. 2023 жылдан бастап өндіріс ошақтарынан бөлінетін зиянды қалдықтардың мөлшері күн сайын автоматты түрде мемлекеттік органдарға жіберіліп отырады. Ол ақпаратты ешкім өзгерте алмайды. Биылдан қалмай еліміздегі барлық кәсіпорындар арнайы құрылғы орнатуы тиіс. Мүмкіндігі шексіз жандар. Қарағанды облысында тұратын Емельяновтар отбасы көпке үлгі. Ерлі-зайыпты арбаға таңылған, бірақ бұл олардың үй салып, бау-бақша баптауына кедергі болған жоқ. Тағдыр тәлкегіне мойымаған жандардың ерік жігеріне көпшілікте тәнті. Қайсар жандармен әріптесім жүздескен еді, көрейік.
Бұл бір кезде есік терезесі жоқ, қабырғасы құлаудың азық алдында тұрған қараусыз үй болатын. Петропавлдағы протездік ортопедиялық орталықта танысып, кейін бірге тұрамыз деп шешкен Елена мен Игордың азғана қаржысы осы үйге жетіп сатып алады. Тек есік алдынан 3 қамаз қоқыс шығыпты. Одан кейін аяғы санынан кесілген Игорь төменде, ал жіліншіктен төмен ампутацияланған Елена төбеде жүріп үйдің шатырын жабады. Қазір бұл үй адам танымастай кейіпте тұр. Әлі қаншама жұмыс бар, үйдің қабырғасын сылау керек, көмір қора салсам деймін. Көлігімді қоятын гаражды ұзартып, шағын тауық қора салғым келеді. Екеуміздің жәрдемақымызды қоса есептегенде 100 мың теңгеден сәл асады. Сондықтан қосымша жұмыс істемесек болмайды. Бау-бақша күндіз-түні еңбек ететін жеріміз, өнім мол, тұрақты сатып алушыларымыз бар. Расымен де бау-бақша жайқалып тұр. Қияр мен қызанақтан тартып 40 қабат картоп көкөністердің барлығын өз күштерімен егіп жинап алады. Екеуі бір-бірінің мұңын түсініп, бір-біріне нағыз қамқоршы болып алған. Жақында шаңырақ көтергендеріне 10 жыл болады екен. Дәнекерлеуші болып істеген Игордың арбаға таңылғанына 14 жыл болса, Еленаның арбада отырғанына 9 жылдың жүзі болыпты. Бір өкініштісі, екеуі де жақсы арбаға мұқтаж. Мемлекет есебінен берілетін арбалар икемге мүлде келмейді. Протездің де проблемасы көп. Протезді кию үшін кемі бір сағат уақыт керек, кейін орнымнан тұрып, аяғымның ауырғанына денемді үйретіп алам. Содан кейін барып жайлап жүре бастайым. Ең болмаса аурусыз өмір сүргім келеді. Мен күні-түні жұмыс істеймін, бос уақытым жоқ деуге болады. Тағдыр маризамын. Қазір Игорь 8 жыл болған коляскасында жөндеп мініп жүр, бірақ тоз-тозы шыққан. Қолының қауқары болғандықтан мемлекет оған электронды арба бермейді екен. Осыған қарамастан олар қиындықтың бәрін еңсеріп, бүгінде бақытты өмір сүріп келеді. Я счастливый человек. Не падайте духом, все, никогда не опускайте руки. Смотрите только вперед, назад никогда не оглядывайтесь. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зулфхар. Қарағанды облысы, хабар 24. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.